тегеранда палестиналық хамас тобының саяси жетекшісі исмаил хания қаза тапты өлімді ирандық ислам революция сақшылар корпусы растады араб ақпарат құралдарының дерегіне сүйенсек саяси жетекші тегерандағы штаб пәтеріне түскен ракетадан қасындағы оқ бірге опат болған хамас бұл өлімге бүгінде ливанды бомбалап жатқан израильді айыптап отыр өткен түнде иран астанасы тегерандағы резиденцияға ракета түсіп салдарынан палестиналық хамас тобының жоғары лауазымды өкілі исмаил хания мерт болды алпыс екі жастағы ол соңғы жылдары ұйымға қатар елінде отырып жетекшілік етіп жүрген ал осыдан бір күн бұрын тегеранға келіп иранның жаңа президенті масуд пизешкиянның инаугурация рәсіміне қатысқан болатын шетелдік басылымдардың хабарлауынша исмаил хания қонған штаб пәтерге ракета түнгі сағат екілер шамасында түскен соққыдан саяси жетекші жатқан жерінен тұра алмастан ажал құшқан бауыр көшпашы Маджахет қозғал жетекшісі исмаил хания тегерандағы иранның жаңа президентін ұлықтау рәсіміне қатысқаннан кейін сионистердің штаб пәтерге жасаған соққының салдарынан қаза болды хамас тобы болған жайтқа израильді да айыптайды ирандық басылымдардың хабарлауынша қазір шабулға қатысты тергеу басталған соққы салдарынан саяси жетекшіден бөлек оның оқ қарда қаза тапқан ал израиль билігі мен әскерінің өкілдері ханияның қазасы жөнінде әзірге пікір білдірген жоқ өткен тәулікте израиль іргесінде жатқан ливан елінің астанасы бейрутке соққы жасады салдарынан кемі жетпіске жуық адам жапа шеккен израиль қорғаныс күштері нақты нысаналарға шабуылдап хезболла радикал тобының командирі Фуат Шукурдың көзін жойғанын хабарлады бұған дейін Тель-Авив 12 адамның өліміне әкелген галан жотасына жасалған шабуылға дәл сол азаматты еді бірақ хезболла бұл жайтқа қатысы жоғын хабарлаған болатын Хамас. соңғы 9 ай ішінде хамаспен бірлескен хизбола тобы Израилге мыңдаған ракета снарядтар жіберіп ашық шабуыл жасады соның кесірінен біздің сарбаздар мен бейбіт тұрғындар қаза тапты алпыс мыңнан астан азаматымыз үйін тастап қашуға мәжбүр болды сақал мұндай террорлық шабуылдарға бейжай қарап отырмайды жауап ретінде хезболланың командирлерімен ливандағы әскери нысандарға соққы береміз палестина мен израиль арасындағы қақтығыс былтыр жетінші қазандағы хамастың шабуылынан кейін ушықты содырларға қарсы арнайы операция бастадық деген израиль газа секторына ашық шабуыл жасауға көшкен болатын соңғы мәлімет бойынша қаза болған палестиналықтар саны қырық мыңға жуықтап зардап шеккендер қараса 84 төрт мыңнан асқан шетелдік сарапшылардың пікірінше хамас жетекшісінің өлімі енді екі жақтың келісімге келуін қиындата түсуі мүмкін ақш өзге елдер таяу шығыстағы текетірестер ірі соғысқа айналуы мүмкін деп қауіптенеді оразай нұртайұлы бюро